Мега ханалас майятыгар харбах жеттен көхөрү программанын биэхнюс квартиралах саңа же үлагы кирдем. Кылгыз кемигер майяга үлагы кирбите ки жега сүз биэсыал саңа квартираларын күлүстерин туттулар. Майя селени тигер аспыту есет тоны сылларын ортолырыгар тұтылуыд. Оғынын оттулар 2000 деменнәк бас жерлер олық тоқтыры бүтін төлбәлін саңа 3000 деменнәк таз жеға көхін тиер түгенлері тосқойды. Босиковтар жегерген әмед олгутулақ түгені көтелілер. Кенілер олырыр жерлері бұл программаға керергер Юлия комендант бұғытынан сүрбіт көппіт жантын бейдестері болар. Коротна бестан майынан бартын сүрбіт. Она бара бомана уналтыгалар девзин тросам батча жаңалы бу керлеби чөдөн хаятыбыз исая 1 исая 3 исая 5 исая 7 Бейгул Успутугар Харбах жеттен көхөрү программа 2009 жылдан үлелер. Бу сыллар усталарыгар 390 квартирага барыта 970 кеги көстө. 15 аңар 1 квадратный метри енне Харбах же суук болла. Бүгүнгү үөрүлөх күлүс туттарынан элбак кеяха олоққо эрели өскеппит программа маңнайгы этабы түмүктенне. Икки сетап кайдак болара билингекемге билдибет. Программа условия толоп бүгүнкү күндөх билдибет. Онтон үлеледен булан барын билебит. Икки сетап коттон биги документтер бүтүн Бу биен алты квартиралар жиени үлакиллер бит менге туту производственный кооператив Бегилус Путугар 1900 биен үс сыллақтан үлелен келле. Бүгін күлюс тупут олықтоқтыр үгістері кәрете, олықтырын, үлелерін хамнастырын майыға анабы жын болалар. Бу хаңа тас я кереми доттын бу нахчугай. Меген астроидер туттылар, качество лақты болу дейханы бұд. Дебаны бейін жөйді көрен естен себекке олардан, мас олардан. Онтон Босиковтар саңа жерлерін үйірі көте көрдіріллер. Бұманлық жерлерінен жаңа қатшылары сүрдіне құчуғы. Келерде төр бұл программы өсі дағыны үлегелі болар деме бүйі бары бағасын алақ бұд. Қарбақ жеттен көрі программанан бейгіл ұспудығар сәттен әлекке тұтулар ұтылынылар. 2012 сыл кәндіттен ұлы сүрдінен 200 ағуын сәтті қарбақ тұрыпта жерлер ол егер майаға ағуын төт әлбақ квартиралағы же реестерге кейрен тұралылар. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Сағат телевизияда, мен Хангалас.